Жасы 50-ді еңсерген Диляра Орынқұлова шөп орумен айналысатын Шымкенттегі бірден-бір нәзік жанды. Оның коммуналдық салаға келгеніне 10 жылдан асты. Ал орақты қолына осыдан 4 жыл бұрын алыпты. Сөзінше, оған басқа елдерге ұқсап, сыпырғы ұстауға қарағанда техникамен жұмыс істеу оңай. Өзім қызығамын осыған. Баяғыдан қызығып келетұғамын осы шөп оруға. Именно осы тримерге қызығатығанмын. Осы сыпырғыда ұстадым кезінде. Неде полда жуып көрдім, болмады. Осы неге тартты. Осы жұмыс істеп жүрген кезінде өзі қызығатын енді, о кездері олар рисковать қығыс келмейтін еді ғой, әйел кісіге. Сол мен қызығып жүріп, ақырында неге бүлшірек өткен кезі, сол жерде не дейді бір мастер қолыма ұстатты. Бірінші рет сол қолыма орақ ұстатқан кезінде сол жердегі ұжымдастарым үйретіп жүрді, барлығын қалай оталдыру, қалай бензин құю, қалай не қылуды, айдауды, бәрін үйретті. Сол бір-екі күнде ма, может, үйреніп кеткен шығармын. Үш баланың анасы 20 жылын үй шаруасын арнаған. Перзенттері өскен соң жаны қалаған ісін таңдапты. Техникаға жаны құмар Диляра кішкентайынан түрлі құрылғыларды жөндеуге қатты қызыққанын айтады. Соның арқасында орақты игеру аса қиын болмапты. Басында бала кезімнен не дейді? Кішкене мынандай магнитофон нелер бұзылып қалады ғой, соларды ашып разбирать қылып түзетіп жүретұғамын. Или болмаса мына электричество жағынан білмеймін, мен сондай жаққа бейімделгенмін. Басқаларға ұқсап мына тігін там тамақ істеу деген жоқ. Сол машинаға қызығамын, бірақ өзімде болмағаннан кейін жолдас балдардан өтініш қылатын едім да, үйретіңдер деп. Сол үйретемін де қасымда отырады. Қасымда отырған кезі рас машинаны оталтырасың да, біраз айдаған соң жаныңда су ма или сай ма қарамайсың, газды басасың да и прямой кетесің. Сол қасымдағы қорқып отырады ғой, екінші машинам бермеймін деп. Адал еңбекке жаны құмар Диляраның әріптесі оның ер мінезді екенін айтады. 5 жылдан бері бірге жұмыс істеп жүрген Мұхтар Сыздықов, біз оған нәзік жанды ретінде қол ұшын созуға тырысамыз. Дегенмен ол керісінше бізге көмекке ұмтылып тұрады дейді. Бірге келе жатырмыз ғой, әйтеуір жұмыс бірге істеп. 19-дан бері мына биыл 24 бітіп жатыр, келе жатыр, жәрдемін беріп жатыр. Сол арамызда өзімізде қолымыздан келгенше әпкелеріңе жәрдем береміз, бүйтіп демалып істе, бүйтіп істе дегендей. Әйел жанды адам ғой, әзілдесеміз, көтереді. Енді ұжым болған екен, бір алаңдайда бір біріміз қолдаймыз. Айта кетейік, қаламызда 2000-нан аса коммуналды қызметкер бар. Олар бес мердігер мекемеде жұмыс істейді. 8 сағаттан 2 мезгілге бөлініп, олар қаланы абаттандыру, тазалау, қалыпқа келтіру ісін жүзеге асырады. Ал қыстың күні қар қалың жауған кезде 24 сағат бойы мегаполис тазалығына жауап береді. Әселім Әлдер Жұнысханов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.